Кекуле бензолдың құрылымдық формуласын дара және қос байланыстармен кезектесе байланысқан 6 көміртек атомынан тұратын сақина түрінде көрсетті. Ол әрбір көміртек атомына бір сутек атомын орналастырды. Кекуле құрылымын сызықтық бұрыштық сызба арқылы ықшамдалған түрде жазуға болады. Бұл белгілеу түрінде әрбір бұрыш төбесі көміртек атомын білдіреді, ал сутек атомдары көрсетілмейді. Қатты фазадағы бензол құрылымының дәл өлшемдері бұл қосылыстағы көміртек атомдарының арасындағы барлық байланыстардың ұзындығы бірдей және 139 пикометрге тең екендігін көрсетті. Бензолдағы байланыстар ұзындығы 154 пикометрге тең көміртек дара байланыстарынан қысқарақ, бірақ ұзындығы 134 пикометрге тең көміртек қос байланыстарынан ұзынырақ. Көміртек қос байланыстарының болуы алкендерге өте жоғары химиялық белсенділік береді. Олар қосылу реакциясының нәтижесінде бром суын тез арада түссіздендіреді. Біз Кекуле сұнған құрылымы бойынша осындай үш байланысқа ие бензолдан да дәл сондай белсенділік күтуімізге болушы еді. Алайда тәжірибелер мұны растамады. Алкендермен салыстырғанда бензол бромның сулы ертіндісімен өте баяу әрекеттеседі. 1867 жылы Джеймс Дюар бензолдың қызық құрылымын ұсынды. Бұл құрылымға сәйкес келетін қосылыс 1963 жылы бос күйінде алынып, ондай қосылыстың болатындығы дәлелденді. Бүгінгі күні біз Дюар бензолының бензолдан өзгеше жеке химиялық қосылыс екенін білеміз. Ол жарық сәулеленуінің әсерінен өздігінен бензолға айналатын тұрақсыз көмірсутек. Бензол алынғаннан кейін көп ұзамай оның тек қана көміртек атомдары мен сутек атомдарынан тұратындығы анықталды. Жаңа көмірсутектің тәжірибелік жолмен анықталған молекулалық массасы 78-ге, ал оның эмпирикалық формуласының молекулалық массасы 13-ке тең болды. Тәжірибелік жолмен анықталған молекулалық масса мен элементтік анализдің қолданылуымен алынған элементтік құрамды салыстыру қосылыс 6CH бөлігінен тұрады деген тұжырымға алып келді. Осылайша бензолдың молекулалық формуласы С6H6. Бензол молекуласын құрылымдық рентгенография арқылы зерттеу осы қосылыстағы байланыстардың ұзындықтары мен валенттік бұрыштарды дәл анықтауға мүмкіндік береді. Молекуланы құрайтын барлық 12 атом бір жазықтықта жатады. Барлық CC байланыстарының ұзындығы бірдей және 139 пикометрге тең. Барлық валенттік бұрыштар да өзара тең және 120 градусты құрайды. Бензол молекуласындағы sp2 гибридтенген 6 көміртек атомының әрқайсысы 3 сигма байланыс түзеді. Олардың екеуі көршілес көміртек атомдарымен және біреуі сутек атомымен. Әрбір көміртек атомының 4-ші валенттік электроны сигма байланыстардың жазықтығына тік бұрышпен, яғни перпендикуляр орналасқан пи орбитальда орналасады. Пи орбитальдардың екі жағындағы өзіндей орбитальдармен бүркесуі пи молекулалық орбиталь деп аталатын делокализацияланған құрылымның пайда болуына алып келеді. Орбиталь ішіндегі электрондар секстет түзіп, ортақ тұйық жүйе пайда болады да, сақина бойымен біркелкі бөлінеді. Біз ол электрондарды делокализацияланған деп атаймыз. Бензолдағы электрондардың делокализациялануын көрсетудің тағы бір әдісі оның құрылымын резонанстық құрылым ретінде көрсету болып табылады. Резонанстық құрылымдарды бөліп тұрған нұсқарға назар аударыңыз. Бұл құрылымдардың жеке қосылыстар түрінде болмайтындығын, бірақ шынайы құрылымның барлық резонанстық құрылымдардың гибриді екенін көрсетеді. Осылайша, резонанстық құрылымдардың арасындағы нұсқар қосылыстардың жеке екі түрінің арасындағы тепе-теңдікті көрсететін нұсқар түрінен ерекшеленеді. Бензолдағы 6 пи электронның 6 көміртек атомымен біркелкі бөлінуін дұрыс 6 бұрышқа іштей сызылған шеңбер түрінде көрсетуге де болады. Бензолдан басқа ароматты қосылыстардың тағы бір тобына полициклді, немесе полиядралы деп аталатын жүйелер жатады. Олар конденсацияланған екі немесе одан да көп бензол сақиналарынан тұрады. Нафталин конденсацияланған ароматты көмірсутектердің ішіндегі ең қарапайымы. Ол көршілес екі көміртек атомымен ортақтасқан екі бензол сақинасынан тұрады. Конденсацияланған ароматты көмірсутектер тобының тағы бір өкіліне 3 бензол сақинасынан тұратын антрацен жатады. Оның фенантрен деп аталатын құрылымдық изомері бар. Бензолдың туындылары ароматты көмірсутектерге жатады. Олар бір немесе бірнеше сутек атомдары алкил топтарымен алмастырылған бір бензол сақинасынан тұрады. Бояулар мен лактардың ерткіші болып табылатын толуол осындай қосылыстың мысалына жатады. Оның жүйелік атауы
метилбензол ароматты көмірсутектердің келесі өкілдеріне өзара орта, пара және метаизомерлер болып табылатын ксилолдар жатады. Олар өзара изомер диметилбензолдар. Алкилбензолдарға жататын тағы бір қосылыс гексаметилбензол. Бұл жағдайда бензолдағы барлық сутегі атомдары метил топтарымен алмастырылған. Конденсацияланған полициклді ароматты көмірсутектердің көбі қауіпті канцерогенді қасиеттерге ие. Гипотезалардың біріне сәйкес, бұл әсер көмірсутектердің құрылымындағы жасылмен көрсетілген шығанақ аймағы деп аталатын ашық фрагменттердің болуына байланысты. Мұндай фрагменттер ДНК мен күшті әсерлесіп, генетикалық мутацияларға алып келуі мүмкін.